Таразда жаңа туған нәрестені сатқан медицина қызметкерлері 8 жылға сотталды. Бұл жағдай жыл басында болған. Шу ауданының 35 жастағы тұрғыны босанып, шақалақты перзентханаға тастап кетпек болған. Онысын көп бейінді аурухана дәрігерлері естіп, балалы бола алмай жүрген адамды тауып, нәрестені 1,5 миллион теңгеге сатқан. Адам саудалағандар құжат жасау кезінде ұсталды. Аталған дерек бойынша Қылмыстық кодексінің 135-ші бабымен сотқа дейінгі тергеп тексеру басталған. Сот үкімімен сотталушылар кінәлі деп танылып, олардың әрқайсысына 8 жыл мерзімде бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды.